Қаратұрын кен орындағы өрт сөнді. Бозашы мұнай компаниясы игеріп жатқан оңтүстік Қаратұрын кен орындағы ұңғымада өрт 9-шы маусымда басталған еді. Мамандар қызыл жалынды Алтайдан соң кеше сағат кешкі жетілерде толықтай ауыздықтаған. Олар арнайы жоспар бойынша апатты ұңғымаға қосымша ұңғымалар қазып, су және ауыр ертінді қойды. Айта кетейін, аса күрделі қауіптілігі жағынан ең жоғарғы деңгейдегі апат 9-шы маусым күні болған еді. Ұңғыманы жөндеу жұмыстары кезінде технологиялық процестердің сақталмауынан ауаға газ суаралас қоспа атқылаған. Мән жайын толықты анықтау үшін және дәлелді көрпе жеткізу үшін қазіргі таңда департамент мамандары аталған орынға жолданған болатын. Сонымен қатар мәселе анықталғаннан кейін, өз дәлелін алғаннан кейін тиісті тексеріс жұмыстарын жүргізу бойынша департамент тарапынан жұмыстар атқарылатын болады. Тексеріске қосымша арнайы ғылыми зерттеу институттарының мамандары мұнай газ саласында құзырлы мемлекеттік органның мамандары шақыртыла отырып жоспардан тыс тексеріс жүргізетін болады. Тексеріс барысында аталған мәселеге сәйкес осы аумақты қоршаған ортаға келген залалды ауаға шығарылған ластаушы заттар мен газдың толық көлемі анықталып заңмен қарастырылған.